Ал Алматыда студенттер арасында Абай оқулары байқауы өтіп жатыр. Ұлы ақынның 175 жылдығына арналған көркем сөз жарысында 16 жоғары оқу орнынан 51 үміткер бақ сынауда. Қазылар алқасының шешімімен ақтық кезеңге 21 студент жолдама алған. Жарыстың шартына сай қатысушылар Хәкім Абайдың өлеңдерін екі тілде жатқа айтулары тиіс. Ал жеңімпаздарға ақшалай сыйлық табыс етіледі. Мұндай байқау жастар арасында Абай шығармаларын насихаттап, олардың әдебиетке деген қызығушылығын арттырады. Сондықтан ұйымдастырушылар алдағы уақытта оның ауқымын кеңейтпекші. Абай әр уақытта жақсылыққа тәрбиелеген, адамгершілікке, ұлағаттылыққа тәрбиелеген. Абайдың әр сөзі ол бізге ұлағат, Абайдың әр сөзі бізге тәрбие. Абай қазақ елін әлемге танытып отырған, Абай арқылы біз әлемді танып отырған ғұлама,